қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаевтың төрағалығымен болған аппарат мәжілісінде жаппай кәсіпкерлікті дамыту мәселелері мен шаһардың қыс маусымына дайындығы пысықталды. Аппарат мәжілісінде алдымен қалалық кәсіпкерлік, өнеркәсіп және туризм бөлімінің басшысы Жанмұрат Сейіловтің есебі тыңдалды. Бөлім басшысы осы саланы өркендету бағытында атқарылып жатқан шаралар туралы айта келе бірқатар мәселеге тоқталды. Облыс әкімінің хаттамалық тапсырмалары бар, облыстық басқармаларға мына қазіргі цифровизацияға байланысты, неге байланысты, қолөнерге байланысты жобаларды қолдау деген. Бұл жобалар облыстық палатаға тікелей осы қала тұрғындары, облыстық басқармаларға тікелей өздері барып жұмыс жасаған. Сөйтіп осы жобалардың саны содан қалыптасып көбейіп кетті. Облыс орталығында кәсіпкерлікті өрістетуде қарқынды тірлік байқалады. Ал қала іргесінде кент ауыл әкімдеріне жұмысты ширата түсу қажет ақ. Өйткені жайбасар басшыларға кезекті ескерту жасалды. Мыңнан астам қысты сорадан қайтарымсыз несе алатын адам шықпай ма? Қалай сонда? Оны ала алмай жүр ғой басқа болды ол көпті. Бірнеше жобасын ала алмай жүр ғой. 171 жоба, соның 50-іне қаражат берген. Өйткені қаражат бәріне жетіспейді. Ал сізде екі жобасынасыз. Бірінші қазанға дейін жоқ дегенде 5-6 жобасының қайтарымсыз грант алуға. Мұнан соң жиында көпқабатты тұрғын үйлердің жылу маусымына дайындық барысы сөз болды. Қала бойынша орталықтандырылған жылу жүйелеріне 694 көпқабатты үй, 198 бюджет есебінен қаржыландыратын мекемелер және 151 жеке тұрғын үйлер қосылған. Тамыз айында өткізілген штаб отырысында берілген тапсырмаға сәйкес орталық жылу жүйесіне қосылған 694 көпқабатты тұрғын үйлердің дайындығы жөнінде пәтер иелері кооперативтерінің ақпараттар алынып, тозығы жеткен 14 көпқабатты тұрғын үйлердің тізімі ұсынылған болатын. 14 тұрғын үйдің жылу жүйелеріне жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жөндеу жұмыстары қыркүйек айының 25-ісіне дейін аяқталатын болады. 20-ші қыркүйекке дейін қала аумағындағы жылу құбырларын толық қаптау жөнінде және мына қаладағы су жүйелерін ол жаңа колодцтердің қарқақтардың жабу жөнінде күн ескерді қаладағы партстанциялардың бәрін әрлеу жөнінде оған байланысты әлі де кемшіліктер бар. 5 күн уақыт барлық орындалатын болса да депотрасылардың барлығын қаптап ана стойкілердің бәрін әрлеп сырлап тазалап одан бөлек жаңағы су жүйесіндегі колодцтердің крышкалары жоқ, оның бәрін түгелдеп салып күн ескердің бәрін әктеп партстанциялардың бәрін сырлап тазалап қою керек. Қысқа барлығы түйінде дайын болу керек. Басқосуда қала басшысы осындай түйткілдердің түйінін тез арада шешуді тапсырды. Жағдайды ретке келтіру үшін жауапты сала өкілдеріне тиісті жұмыстарды жұмыла атқаруды міндеттеді. Қала әкімінің орынбасары Сәрменбай Бергалдапұрлы қаладағы көп пәтерлі тұрғын үйлердің ағымдағы жылдың 25-ші қыркүйегіне дейін толық жылу маусымына дайын болуын қамтамасыз етіңіз. 15-ші қазанда толық қосылуымыз керек. Жиынды қорытындылаған Нұрлыбек Нәлібаев құзырлы мекеме басшыларына жеке-жеке тапсырма берді. Сондай ақ қаламыздың 200 жылдық мерейтойы қарсаңында шаһардың келбетіне ерекше мән беру керектігін айтты. Әділжан Бердібек, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.